Келісімшарт ережелері ағылшын құқығына түсініктеме. Келісімшарт жасасу ережелеріне түсіндірме беретін еңбек қазақ тіліне 100 жаңа оқулық жобасы аясында аударылып басылды. Кітапта келісімшарт жасасу ережелері толықтай қамтылған. Авторы танымал ағылшын заңгері, құқықтанушы Нил Эндрюс. Ол ережелерге қосымша түсіндірме беріп қана қоймай, оқырманға өзге әдебиеттерді де ұсынып отырады. Оқулық ортақ құқық қағидалары қолданылатын және қолданылмайтын елдердегі заңгерлер, судьялар, іскер топ өкілдері, мемлекеттік қызметкерлер, құқықтанушы ғалымдар, студенттер мен қатардағы азаматтарға арналған.